Ел үздіктері Атырауда бас қосты. Батыстағы аймақта асық атудан Қазақстан кубогы өтіп жатыр. Оған бас аяғы 170-ге жуық спортшы қатысуда. Яғни ерлер классикалық асық ату бойынша, ал қыздар бес асықтан өзара мықтыны анықтайды. Спортқа жауапты министрлік, Атырау облысы әкімдігі және асық ату республикалық федерациясының ұйымдастыруымен өтіп жатқан бәсекеге еліміздің 10 өңірінен асық ату шеберлері жиналды. Әзірге Астана қаласы мен Түркістан облысының командалары алда келеді. Сәйкесінше бас жүлде үшін күрес те осы командалар арасында өтеді. Ал Павлодар мен Алматы облысының спортшылары 3-ші орынды сарапқа салмақ. Біздің ата бабаларымыздан қалған мирас болған мұраны ұлықтап, өз үлесімізді қосып, мына кейінгі ұрпаққа аманат етуге атсалысып жүрміз. Мынау саусақтардың моторикасын жетілдіру деген, ол мына майдың жақсы жұмыс істеуіне әсер етеді екен. Ол бұл дәрігерлермен дәлелденген зат өзі.